2018 жыл Өзбекстанның Қазақстандағы жыл деп жарияланған. Соған орай бүгін Алматыда Алтын көпір қоғамдық қорының ұйытқы болуымен Ұлы Жібек жолы рухани байланыстың Алтын көпірі атты кездесу өтті. Көрші елдер арасындағы тамыры терең тарихи байланысты зерттеп жүрген ғалымдар өз ойларын ортаға салды. Өзбек тарихшысы Абдулахат Қахаров Орталық Азиядағы ислам дінінің кең таралуы қазақ жерінен басталған деген пікір айтты. Айтуынша, хижра жыл санау бойынша 1290 жыл бұрын Шам қаласынан шығысқа бет алған ағартушылар бүгінгі Шымкент маңындағы Сиқым ауылына аялдаған. Содан бері Ұлы Жібек жолы бойында ислам дінін уағыздаушылар пайда болған. Осы тарихи дерекке сүйенген ғалымдар еліміздегі Шығыстану институтымен бірлесіп, исламдық рухани мұра кеше және бүгін атты халықаралық ғылыми жобаны қолға алмақ. Жоба аясында қазақ ғалымдармен бірлесіп, Ұлы Жібек жолындағы ислам дінінің таралуын зерттейтін экспедиция жасауды жоспарлап отырмыз. Ол тарих үшін аса маңызды. Жалпы бұл құрылтай рухани байланысты нығайтып, мәдени сабақтастықты жалғастыруға бағытталған игі шара деп білем.